Армысыздар, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі Жолдас Мерханова. Бүгін біздің студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық орман шаруашылық және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы басшысының орынбасары Береке Боранқұлы Тоғайып келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Біз студия қонағымен бірге бүгін уылдырық 2020 науқаны жөнінде әңгімелейтін боламыз. Жалпы көктемгі уылдырық шашу науқаны біздің өңірімізде қалай жүргізілуде, сол жөнінде әңгімелесеңіз. Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің бекітілген мерзіміне сәйкес Ақтөбе облысында 18 сәуірден бастап уылдырық шашу мерзімі басталған. Атап айтсақ, 18 сәуірден 10 мамырға дейін шортан, көксерке, беріш, аққайран, ақмарқа, қызылкөз, торта, алабұға, тұрпа, тарақ балықтарына тыйым салынған. 10 мамырдан 5 маусымға дейін сазан, тұқы, мөңке, оңғақ, жайын, қызылғанатты шұбар балық, айнагөз, табын балықтарына осы мерзімде тыйым салынған. Және шаян, өзен шаяндарына 1 ақпаннан 5 маусымға дейін тыйым салынған. Сонымен қатар Ырғыз ауданында Торғай мемлекеттік табиғи қаумағында, зоологиялық аумағында орналасқан су айдындарында 15 сәуірден 31 тамызға дейін қосалғандағы аралықта балық аулауға тыйым салынған. Себебі ол аумақ ерекше қорғалатын аумақ болып табылады, соған байланысты тыйым салынған. Сонымен қатар қазіргі таңда осы аталған балық аулаудың тыйым салынған мерзіміне байланысты облыс аумағында балық қорғау акциясы уылдырық шашу 2020 деп қазіргі таңда жүргізілуде. Аталған іс-шараға инспекциядан басқа табиғи қорғау мекемелері, Ырғыз Торғай мемлекеттік резерваты бар, және құқық қорғау органдары бар. Осы іс-шараға табиғатты қорғау полициясы, сол департамент полицияның ішіндегі және аудандағы учаскелік инспекторлар белсенді қатысуда. Және сонымен қатар мына облыс аумағында бекітілген балық шаруашылық су айдындарына бекітілген пайдаланушылардың қорғаушылық қызметі де өздеріне бекітілген учаскелеріне жүргізуде. Жалпы енді бірнеше мекемелермен бірігіп жұмыс жасайсыздар, сонда заң бұзушылықтар өте көп кездесе ме? Заң бұзушылықтар кездесуде. Және биылғы ерекшелігі өткен жылдардан гөрі биылғы мына төтенше жағдайға байланысты су айдындарында адамдардың саны сирек кездеседі деп айтуға болады. Сонымен қатар балық қорғау заңнамасын бұзушы жоқ деп айта алмаймыз. Әлі де бар, тіркелуде. Атап айтсақ, осы акция барысында әкімшілік құқық бұзушылық бойынша 18 адам жауапкершілікке тартылды. Балық аулау ережесін бұзған үшін. Және екі қылмыстық іс қозғалды. Бұл Ырғыз ауданында ерекше қорғалатын аумақтың су айдындарында заңсыз балық аулаған үшін. Енді бұлар алдын ала хабарланды ғой, біреуі 2 миллион, біреуі 1 миллион. Бұл үлкен айыппұл ғой. Бұл айыппұл болғанда бұл қылмыстық іс. Бұл балық ресурстарына келтірген зияны. Ал жаңағы бұның жауапкершілігін сот органы анықтайды. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Ал әкімшілік құқық бұзушылықтар бойынша 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде сондай мөлшерге дейін айыппұл салынады. Не себепті енді қанша балық аулап жатады, айыппұл көлемі өте аз болады мысалға? Көбінесе байқаймыз, бұл сонда заңның әлсіздігін білдіре ма? Деп айтуға қиын, заңның әлсіздігі деп. Заң жылдан жылға күшейтіліп жатыр. Бұрында балық аулау үшін жаңағы санкциясы дейді ғой, жауапкершілігі салынатын айыппұлдың мөлшері 3 айлық есептік көрсеткіш болса, қазір 20 айлық есептік көрсеткішке дейін біраз өсті. Иә, сосын қылмыстық іс бойынша да күшейтілуде жауапкершілік. Және мына биылғы адам далаға шығуға шектеуіне байланысты бұзушылықтардың да саны азаюда. Мысалы, өткен жылы осындай мерзімде 45 бұзушылық анықталса, қазір 20 бұзушылық анықталыпты. Түсінікті. Енді жалпы өзі балық аулаудың тәртібін айта кетесіз ба?
тәртіптері бола ма арнайы? Балық аулау тәртібі тыйым салған аула мерзімнен басқа, басқа уақыттарда, мезгілдерде. Бекітілген су айдындарында, мысалы, балық шаруашылығы субъектісіне бекітілген кәсіпкерлік үшін, ол жерде міндетті түрде сол жаңағы кәсіпкердің жолдамасына сәйкес ауланады. Жолдаманы сол кәсіпкерден сатып алады да, сонымен ауланады. Ал бекітілмеген су айдындарында резервтік қор дейді мемлекеттік. Ол жерде 5 килограммға дейін ешқандай рұқсатсыз аулауға рұқсат етілген. Жалпы енді біздің өңірімізде осы балық шаруашылығымен айналысатын мекемелер өсті ма, көбейді ма, азайды ма? Балық шаруашылығы мекемелеріне қатысты қазіргі таңда облыс аумағында жергілікті маңыз бар су айдындары бойынша 46 балық шаруашылық субъектісіне ол жеке кәсіпкерлер, шаруа қожалықтары, жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерге қатысты 64 су айдыны бекітілген. 2015-16 жылдары 40 су айдыны болса, қазіргі таңда 64 су айдыны бекітіліп тұр. Және ол мемлекеттің бүкіл су айдында өзі қорғауға мүмкіндігі жоқ, соған байланысты қазіргі таңда белсенді түрде жергілікті атқарушы орган тарапынан су айдындарын ниет білдіруші кәсіпкерлерге бекітілуде. Және ол бекітілетіні бар, оларға жүктелетін міндеттемелер бар келісім шарттарына сәйкес. Олар міндетті түрде сол су айдынын қорғау жұмыстарын ұйымдастыру керек, өздеріне қорықшы ұстау керек, және жылма-жыл ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастыру керек. Және сонымен қатар сол су айдынын балық қорын орын толтыруға байланысты жылма-жыл балық шабақтарын жіберіп отырады. Сондай міндеттемелер бар қазіргі таңда. Және сонымен қатар республикалық үлкен балық шаруашылығын дамыту бағдарламасы қазіргі таңда дайындалуда. Осы жыл аяғына дейін сол бағдарлама қабылданады деген үміттеміз. Бұл енді бағдарламадан қандай үміт күтесіздер? Мәселелер қаралған ба, қарастырылған ба? Иә, үлкен мәселелер бар, жақсы. Ол мысалы қазіргі мына су айдындарына балық шаруашылығымен айналысамын деген адамдарға көмек көрсету. Мемлекет тарапынан балықты жемдеуге, жеміне субсидия салу, және балық шаруашылығын жүргізуге қатысты құрал саймандан сатып алуға көмек беру, және әртүрлі жаңағы мемлекетке төленетін ставка платы дейді, өзінің бюджетке төленетін ақшаларын азайту, көп көмектер бар. Және әртүрлі қағаз бастылықтан азайтуға қатысты көп зат қарастырылып жатыр сол бағдарламада. Жалпы енді біздің өмірімізде Ырғыз ауданынан басқа қай өңірлерде балық шаруашылығы дамыған? Енді Ақтөбе облысының балық шаруашылық негізгі кәсіпшілік балық шаруашылық аумағы Ырғыз ауданы 60%-на дейін сол облысқа тиесілі. Басқа аудандарға қатысты ондай үлкен маңызды үлкен аудандар жоқ. Ақтөбе қаласының қасында үлкен кәсіпшілік балық ауланатын Ақтөбе су қоймасы, сосын Қарғалы ауданында Қарғалы су қоймасы. Қалған аудандарда шағын тоғандар және өзен учаскелері. Өзен учаскелері көбінесе облыстық аңшылар және балықшылар қоғамына бекітілген, олар спорттық әуесқой балық шаруашылығын жүргізу мақсатында. Жалпы енді біраз мәселе айтқан сияқтымыз, дегенмен осы біздің өңірде балық шаруашылығы өсіп келе жатыр ма? Аулайым, айналысам деген адамдар. Жаңағын айта кеттім, мысалы 3-4 жыл бұрын тек 40 болса, бекітілген су айдыны болса, қазір 64 су айдыны бар. Және аудандарда балық шаруашылығын бекіту қазіргі таңда аудандарға берілген уәкілдігі. Және көп ниет білдірушілер көп. Және де өздері жасанды тоғанда салып алу сөйлеушілер бар, сонда ниет білдірушілер. Және сонымен қатар негенде білуге болады, 2014 жылда, 13 жылда облыс бойынша балық аулау кәсіпшілік лимиті 110 тонны болса, қазіргі таңда 312 тонны. Ол жағы балық шаруашылық су айдындарының көбеюіне байланысты, себебі кәсіпкерлер өздері ғылыми зерттеу жұмыстарын ұйымдастырып жағдай жасалып жатыр.
Рахмет келгеніңізге. Құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфирлік уақыт аяқталды. Естеріңізге сала кетейік, студияда қонақта болған облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясы басшысының орынбасары Береке Боранқұлы Тоғаев болды. Сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мерханова. Сау болыңыздар. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.